Саламатсыздар құрметті оқушылар, 400-ші сет, 9-ын сынып, геометрия атамыра баспасы. Дұрыс көп бұрыштың әрбір бұрышы бірінші жағдайда 135, екінші жағдайда 150 градус болса, оның неше қабырғасы бар? 8-ші сыныпта мынандай формуланы жазылған теорема. Дөңес ен бұрыштың бұрыштарының қосындысы 180 көбейтілді ен минус 2-ге тең. Ен бұрыштарын қосындысы дегенсіз, мысалға 3 бұрыш, мына жерге 3-ті қойсақ, 3-тен 2-ні азайтсақ 1, 180 градусқа демек. 3 бұрыштың бұрыштарын қосындысы 180 градус. Ен орнына мысалға 4-ті қойсақ, 4-тен 2-ні аламыз, 2, 2-ні 100-ге 180 көйтсек, 360. Бізге белгілі 4 бұрыштың бұрыштарын қосындысы бізде 360-қа тең. Дөңес 4 бұрыштар туралы айтылады. Дөңес 4 бұрыштар дегеніміз не? Кез келген қабырғасын қамтитын түзуге қатысты қалған бұрыштар бір жарты жазықта жатады. Енді бірінші есебін шығарайық. Бізде енді ен дегеніміз дұрыс көп бұрыштар дегеніміз. Барлық қабырғалар тең көп бұрыштар. Демек бізде 180 градус көбейтілді ен минус 2 тең 135 градус. Көбейтілген ен деп жаза аламыз. Мысалға бізде дұрыс үш бұрыштың бұрыштары 60 градустан болады, қосынысы 180 болады. Сондықтан мұнда да мысалы 175 градустан соны енға көбейтсек, біз сол жақтағы өрнекпен тең сан шығады. Енді жақшаларды ашайық. Сөйтіп енді табайық. 180-ді 2 бөлсек 360 градус. градус 100 минус 135 градус ен болады, тең 360. Енді ортақ мүшелер біріктірейік. 180-ден 135 таса 45 градус ен, тең 360 градус. Ен тең болады 360 градус бөлінген 45 градус. Осы жерде ен тең болады 8. Демек бірінші жағдайда біздің 8 бұрыштан немесе 8 қабырғадан тұратын дұрыс көп бұрыш. Екінші жағдайды шығарайық. 180 градус көбейтілген ен минус 2 тең 150 градус көбейтілген ен деп жаза аламыз. Мұнда да жақшаны ашып айнымалыларды сол жаққа, бос мүшелерді оң жаққа жинақтайық. Мына жерде 360 шығатын түсінікті. 180-нен 150-ді азайтсақ 30 градус тең 360 градус. Ен тең болады 360 градус бөлінген 30 градус. Бөлсек бізде 12 шығады. Демек 12 бұрыштан тұрады дұрыс көп бұрышымыз, немесе 12 қабырғадан тұрады. Сонымен жауабын жазайық. Жауап бізде бірінші жағдайда ен тең 8. 8 бұрыш немесе 8 қабырғадан тұрады. Екінші жағдайда ен тең 12. 12 бұрыш. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.